Марина Денисова бүгін медициналық қызмет алатын емханасын таңдады. Нөмір бірінші қалалық емхана жұмысына жақын болғандықтан осы жерге тіркелмек. Әрі емханадағы дәрігерлерінің қызметі көңілінен шығатынын айтты. Не очень удобно, удобная поликлиника. Маған бұл жер ыңғайлы. Бұл емханада өз ісіне жауапты мамандар көп. Әрі қаланың ортасында орналасқандықтан осы жерде медициналық көмек алғым келеді. Денсаулық сақтау саласының мамандарының сөзінше, жылдан жылға емханаға тіркелгендердің саны көбеюде. Мәселен, өткен жылы тіркеу науқаны барысында емханаға таңдау құқығын пайдаланған тұрғындар саны 25 мыңнан асқан. Медициналық көмекке мұқтаждардың саны жылдан жылға көбеюі қызметтің көлемін арттыруға себеп болуда, дейді мамандар. Норматив бойынша оларда бір орта түрде 50-55 мың адам тіркелу керек. Қазіргі таңда 70-ден астам тіркелген адамдар бар. Ол үшін біздің қазір саясатымыз мына жаңадан салып жатқан тұрғын үйлерде сол мемлекеттік болсын, жекеменшік болсын, сол дәрігерлік амбулатория ашылады. Айта өтейік, емханаға тіркелу үшін жеке басыңызды куәландыратын құжатпен емханаға барып, бас дәрігердің атына өтініш жасаңыз болғаны. Болмаса, электронды үкімет, яғни ЕГОВ порталы арқылы да тіркелуге болады. Әр отбасына жақынырақ жерден жаңадан ашылған медициналық ұйымдар бар, жекеменшік ұйымдар бар. Солар өздерінде құқығын білдіріп, олар да осы науқанға қатысып, халықты тіркеп, ар қарай 19 жылдың 1 қаңтарынан бастап, мемлекеттік тапсырыс алуға, сол халыққа қызмет көрсетуге мүмкіндігін ала алады. Биылғы тіркеу науқанына бастапқа медициналық санитарлық көмек көрсететін 67 ұйым қатысып жатыр. Ал 2010 жылы медициналық көмек көрсетуге 57 медициналық мекеме белсенділік танытқан болатын. Яғни, биыл медициналық қызмет беруші ұйым қатарына 10 мекеме қосылды. Лаура Нақпызы, Ерлан Бексейітов, Саид Ахметов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.